Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Қараша айында коронавирус қайта күшейіп, бір тәулікте 1800 қазақстандық індет жұқтыруы мүмкін. Ал желтоқсанда бұл көрсеткіш 2350-ге жету ықтимал. Еліміздің денсаулық сақтау министрі осындай болжам жасады. Алексей Цойдың айтуынша, жағдай тұрақты болса, бір күнде тіркелетін науқастар саны 1,5 мыңнан аспайды. Осы орайда министрлік жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, эпидемиологиялық ахуалды жіті бақылайды. Айта кетерлігі, соңғы 2 ай ішінде коронавирус індетін жұқтыру дерегі 4,5 есе азайды. Елімізде тағы 1353 адам COVID-19-ға шалдықты. Тәулік ішінде ең жоғары көрсеткіш Алматы қаласында тіркелді. Мұнда 239 тұрғыннан жұқпалы дерт белгілері байқалған. Сондай-ақ Павлодарда 213, Қарағанды облысында 139, солтүстік Қазақстанда 135 жағдай мәлім болды. Ал пандемия басталғалы бері ауырғандардың жалпы саны 931 мыңнан асып жығылады. Елде қызыл аймақ санатындағы өңірлер азайды. Бірнеше ай бойы қауіптің жоғары деңгейінде тұрған Нұр-Сұлтан қаласы сары аймаққа ойысты. Қазір қызыл аймақ тізімінде Қостанай, Павлодар, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары ғана қалып отыр. Ал сары аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы қаласы, Қарағанды, Қызылорда, Шығыс Қазақстан тұр. Өзге өңірлерде эпидахуал тұрақты. Вакциналау науқанына келер болсақ, елде коронавирусқа қарсы екпені толық алғандар қатары 7 миллион 360 мыңнан асты. Бұл егілуге жататын тұрғындардың 64,6%. Ал сондай-ақ 8 миллионнан аса адам бірінші дозасын салдырды. Биыл мемлекеттік бағдарламалар арқылы 1 миллион қазақстандық жұмысқа орналасты. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Серік Шапкенов мәлімдеді. Ресми статистикаға сүйенсек, елде жұмыссыздық деңгейі 5%-тен аспайды. Жастар арасында бұл көрсеткіш 3,7% құрап отыр. Биыл электронды еңбек биржасында 5000 адамға арналған тегін онлайн курстар ұйымдастырылды. Ведомство басшысы бұл қызмет әлі де жалғасын табады дейді. Ал 2025 жылға дейін 150 мың адам кәсіпкерліктің қыр-сырын үйренуге мүмкіндік алады. Жаңа бизнес идеяларды жүзеге асырамын дегендерге мемлекет тарапынан грант беріледі. Елімізде құнды қағаздарға қаржы құятын жеке инвесторлар көбейген. Қаржыгерлер мұны банктегі депозиттен түсетін табыстың төмендеуімен байланыстырады. Қор нарығындағы өзге де жаңалықтар жайында толығырақ іскердің сайдарында әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова айтып береді. Қазақстанда ашылған инвестициялық шоттардың саны биыл рекордтық деңгейге жетті. 9 айда елде 108 мыңнан астам шот ашылды. Бұл өткен жылға қарағанда шамамен 4 есе көп. Инвестициялық шоттар Касе және АИКС қор биржаларында тіркелді. Бұл құнды қағаздар нарығына деген қызығушылықтың артқанын көрсетеді. Әсіресе жеке инвесторлар жылдан жылға көбейіп барады. Мысалы, биыл қаңтар-қыркүйек аралығында жеке инвесторлардың қатысуымен 63 миллион транзакция жасалған. Бұл былтырғы көрсеткіштер 2 есе артық деп хабарлайды Астана халықаралық қаржы орталығы. Жеке инвесторлардың көбеюіне бірнеше себеп бар. Біріншіден, адамдар жинақтарын сақтау үшін банкке баламаз дей бастады. Екіншіден, локдаун немесе форс-мажор жағдайында қосымша қаражат қажет деп ойлады. Және қазір инвестициялы оп-оңай. Бүгінде бұл істі үйден шықпай-ақ мобильді қосымшалар арқылы тындыруға болады. Мұндай жағдайда инвесторлар үшін тәуекелдерді есте сақтау және оларды дұрыс бағалау маңызды. Ақпаратты зерттеу керек. Қайда инвестиция салғаныңызды түсініп, қаржыны әртараптандырыңыз. АИКС биржасының көмегімен бағалы қағаздарға инвестициялауға мүмкіндік беретін табыс мобильді қосымшасы құрылды. Бұл бәріне қол жетімді және қарапайым қосымша. Осы табыс мобильдік қосымшасындағы инвестициялар көлемі 10 айда 2 миллион долларды құрады. Ал сауда-саттық көлемі шамамен 3 миллион долларға жетті. Қосымшада 12 мың пайдаланушы тіркеуден өткен. Олардың 4 мыңға жуығы белсенді түрде инвестициялайды. Мобильдік қосымша былтыр желтоқсанда іске қосылған. Айта кетерлігі, кейбір қазақстандықтар зейнетақы шоттарындағы қолжетімді қаражатты инвестициялауға жұмсаған. Бұл да қор нарығындағы белсенділікке әсер етті, дейді Қазақстанның қаржыгерлер қауымдастығының.
өкілдері. Сондай-ақ депозиттік мөлшерлемелердің табысы төмендегендіктен қазақстандықтар жинақтарын жаратудың өзге де жолдарын іздей бастаған. Елдегі инвестициялық шоттардың жалпы саны 343 мыңнан асады. Ранее тенговые депозиты приносили большую доходность. Бұрын тенгелік депозиттер үлкен табыс әкелді. Ал қазір табыс азайып жатыр. Шамамен 9%. Ал инфляция 8,9%. Яғни тенгелік депозиттер инфляция деңгейінде. Сондықтан қазақстандықтар жинақтарын сатып алу қабілетін сақтайтында етіп пайдаланғысы келеді. Бұл үрдіс инвестициялық құралдарының көбеюімен де байланысты. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені жылдық 9,75%-ке дейін көтерді. Бұл шешім экономикадағы инфляциялық қысымның сақталуымен байланысты. Еске салайық, биыл ол 7,5-8,5% аралығында болды деп болжанған. Бірақ инфляция деңгейі бұдан жоғары мәнде қалыптасып келеді. Сонымен қатар ұлттық банктің бұл шешіміне әлемдік нарықтағы бағаның өсуі, сауда серіктес елдердегі инфляцияның жеделдеуі және ел ішіндегі жоғары инфляциялық күтулер әсер еткен. Эпидемиологиялық жағдайдың жақсаруынан тұтынушылық белсенділік қалпына келіп жатыр. Бұдан бөлек экономистердің айтуынша, мұнай нарығындағы қазіргі жағдай оң бағаланады. Жалпы ұлттық банк 2022 жылы инфляциялық дәлізге 4-6%-пен кіру үшін ақша кредит саясатын қалыпқа келтіруді жалғастырып жатыр. Бірақ бұл мақсатқа қол жеткізу үшін үкіметтің инфляцияға қарсы шараларды тиімді іске асыруы тиіс. Қазақстандағы әрбір алтыншы кәсіпкер өз ісін ашуға ақшаны қарызға алған. Бұл ретте бизнесмендердің 1/4 жылжымайтын мүлкін кепілге қойыпты. IDF Евразия зерттеушілері осылай деп хабарлады. Сауалнамаға 15 мың шағын бизнес өкілі қатысқан. Олардың 21%-ы бизнестің басында туыстары мен таныстарынан ақша алуға мәжбүр болғанын айтқан. Алайда сұралған кәсіпкерлердің негізгі бөлігі банктерден несие алуды жөн көріпті. Бизнесмендердің 25%-ы меншікті жылжымайтын мүлік кепілімен кредит алған, ал 20%-ы тұтынушылық кредит рәсімдеген. Кейбір кәсіпкерлер қаржыландырудың балама тәсілдерін сәтті қолданыпты, ал кейбір іскер адамдар бизнесті дамытуға арналған гранттардың көмегімен жұмыс істеген. Жалпы сауалнамаға қатысушылардың басым бөлігі ақшаны дұрыс пайдаланып, табысты бизнес құралды делінген хабарламада. Сөз соңында валюта бағамына тоқталсақ, ұлттық банк ақпаратына сәйкес доллардың құны 425 теңге 7 тиын, евро бағамы 494 теңге 14 тиын және ресей рублі 6 теңге 0,16 тиын. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Эфирді жаңалықтар жалғастырады. Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған 10 мемлекет елшілерін елден шығармайтын болды. Осыған дейін АқШ, Германия, Франция, Канада, Финляндия, Норвегия, Швеция, Дания, Жаңа Зеландия мен Нидерланды дипломаттары Түркия мемлекеттің ішкі саясатын араласты деп айыпталған еді. Оған себеп аталмыш елшілер мемлекеттік төңкеріс жасауға талпыныс жасады деп күдікке ілінген түрік бизнесмені құқық қорғаушы Осман Кавалыны босатуды талап еткен еді. Ердоған болса, демаршқа үн қосқан осы 10 мемлекет елшілерін елден шығаруға бекінді. Алайда жуырда президенттің ашуына іліккен елшілер жаңа мәлімдеме жасап, бұдан былай ресми Анкараның ісіне араласпайтынына уәде берді. Осыдан кейін Режеп Тайып Ердоған райынан қайтты. Бұл елшілер Вена конвенциясының талаптарына бағынып, өзге елдің ішкі істеріне араласпауы тиіс. Бұдан былай Түркияның егемендік құқығына нұқсан келтірмей, өз мәлімдемелерінде өте абай болу керек. Еліміз бен тәуелсіздігімізге сыйластық танытпағандар Түркия жерінде қалмайды. Ресейдің Набережная Челны қаласында 5 қабатты тұрғын үйде тұрмыстық газ жарылды. Жарылыстың күшінен 6 пәтерге зақым келген. Құтқарушылар үйінділер арасында қалған 4 адамды сыртқа шығарды. Зардап шеккендер жақын маңдағы ауруханаға жеткізілді. Арасында ауыр жарақат алған 11 жасар бала бар. Шамамен 30 тұрғын эвакуацияланды. Оқиға орнында құтқару іздестіру операциясы әлі де жалғасуда.
Судан астанасы Хартумда басталған жаппай наразылық акциясында 140-тан астам адам жарақат алып, жетеуі мерт болды. Ереуілдер елде төңкерістен кейін ұйымдастырылды. Ашынған халық көшеге шығып жолдарды бүгіп тастады. Естеріңізге сала кетейік, кеше бұл елде төңкеріс басталды. Әскерилер билікті басып алып, өтпелі үкімет мүшелерін қамауға алды. Ал премьер-министр Абдалла Хамдук үй қамауында отыр. Бұдан бөлек Суданның егеменді кеңесі мен үкіметі таратылды. Бұл әрекеттерге жауапкершілікті генерал Абдель Фатах Аль-Бурхан өз мойнына алып, елде төтенше жағдай режимін жариялады. Оңтүстік Кореяда халықтың 70% COVID-19-ға қарсы вакциналанған. Осыған байланысты ел билігі бірінші қарашадан бастап карантин талаптарын жеңілдетпекші. Бұл қай салаларға қатысты болмақ? Тілшіміз Владислав Цу айтып береді. Оңтүстік кореялықтар үшін ең маңызды өзгеріс дәмханалар мен мейрамханалардың жұмыс уақыты ұзартылады. Осы күнге дейін Сеулдегі ойын сауық орындарына түнгі сағат 10-ға дейін ғана жұмыс істеуге рұқсат етілді. Ал енді олар қараша айынан бастап түн ортасына дейін, ал кейінірек тәулік бойы ашық болады. Бірақ келушілер вакцина құжатын немесе коронавирусқа теріс нәтиже тестін көрсету керек. Кинотеатрлар мен спортзалдарда дәл осылай жұмыс істейді. Спорттық шараларға да қатысуға болады. Бірақ стадион 30%-ке, ал баскетбол және волейбол алаңдары 20%-ке ғана толы болу шарт. Медициналық себептермен екпе алмағандар және 18 жасқа толмаған тұрғындар вакцина құжатын және тест көрсету міндетінен босатылады. Әлеуметтік арақашықтық шектеулері әр 6 апта сайын 3 кезеңмен жетілдіріледі. Бірінші кезең 1-ші қарашадан бастап бизнеске қойылған шектеулерді жеңілдетуге, екінші кезең ауқымды іс-шаралар өткізуге, үшінші кезең бұқаралық жиындарға қойылған шектеулерді алып тастауға бағытталған. Желтоқсан айында карантиндік шектеулерді жеңілдетудің екінші кезеңі басталады. Осы кезеңде спорт нысандарындағы орындарды 75%-ке дейін толтыруға болады. Ал үйлену тойына екпе алған я алмағанына қарамастан 100-ге дейін қонақ келе алады. 500 адамдық іс-шараларды өткізуге қатысушылар тек теріс ПЦР-тест нәтижесін көрсеткен жағдайда рұқсат етіледі. Вирус екпе алмағандар үшін қауіпті, тіпті соңы өлімге әкелуі мүмкін. Біз COVID-19-ды жоя алмаймыз. Індетпен бірге өмір сүрудің жолын табуымыз керек. Біз ауыр науқастарға бағытталған денсаулық сақтау жүйесін өзгертеміз. Симптомдары жоқ және жеңіл түрде ауырған науқастарға үйде көмек көрсетуді кеңейтіп, медициналық ресурстарды пайдалануды арттырамыз. Қазір кафеде, мейрамханада және басқа да қоғамдық орындарда 8 адамға дейін жиналуға рұқсат етілген, бірақ олардың төртеуі толық екпе алған болуы тиіс. Алайда бетперде тағу ережесі сақталады. Ғимараттар ішінде де, сыртта жүргенде де оны тағу керек. Желтоқсан айында билік көшеде бетпердесі жүру мәселесін қарастыруды көздеп отыр. Үкіметтің жоспары бойынша келесі жылдың ақпан айына дейін Корея халықты тіршілікке оралуы мүмкін. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Қызылжар өңірінде қураған шөп өртеніп, бірнеше гектар алқап отқа оранды. Ал Тараз қаласының тәртіп сақшылары синтетикалық есірткі сақтағандарды ұстады. Ел аумағында болған осы және өзге де оқыс оқиғалар тізбегі келесі топтамада. Батыс Қазақстан облысында жәбірленушіден 2 миллион теңге бопсалаған 2 адам ұсталды. Күшті құрындардың арнайы операциясы нәтижесінде күдіктілер қаржы алып жатқан жерінде қолға түсті. 35 және 41 жастағы ер адамға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 194-ші бабы бопсалау бойынша іс қозғалды. Тергеу барысында олардың өзге де қылмысқа қатысы бар екені белгілі болды. Жамбыл облысының тәртіп сақшылары синтетикалық есірткі сатқан 2 адамды қолға түсірді. Олардың біріншісінен 1 келідей, ал екіншісінен 20 грамм оралған есірткі заты тәркіленді. Сыбайластар қамауға алынып, оларға қатысты тергеу амалдары басталды. Қазір күдіктілердің химиялық қоспаларды қайдан алғаны анықталып жатыр. Талдықорғанда көлік тізгініне ие бола алмаған жүргізуші электр бағанасына соғылды. Салдарынан 24 жастағы жігіт ауруханаға жетпей жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Ал жанындағы жолаушысы түрлі дене жарақатын алды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше қайғылы жағдайға байланысты сараптама тағайындалып тергеу амалдары басталды.
Түркістан облысының тәртіп сақшылары 19 адамды сан соқтырып кеткен әйел адам тұстады. Ол құмар ойын арқылы ақшаңды еселеп берем деп, жәбірленушілерден қаржы алып отырған. Содан кейін телефон көтермей байланысқа шықпапты. Қаржысы қайтпаған тұрғындардың бірі құзырлы органдарға шағымданған. Полицейлер банк қосымшасы арқылы күдіктінің аты жөнін анықтап, оны қамауға алды. Жауап алу барысында ол жәбірленушілерден алдап алған ақшасын құмар ойына тігіп, ұтылықпаған жазып көрсетті. Қазіргі таңда жәбірленушілерге жалпы келтірілген шығын көлемі 8 миллион. Қазіргі таңда тергеп тексеру амалдары жүргізілді. Бірер айдан кейін Бейжің төрінде кезекті олимпиада басталады. Оған 95 елден 4000-ға жуық спортшы қатысады. Енді осы тізімге ілігу үшін қазір бүкіл әлем жанталасып жатыр. Оның ішінде жерлестеріміз де бар. Ұлттық құраманың дайындығы мен лицензиялық жоспар жайында әріптесім Аслан Қаженов айтып берсін. Араға 10 жыл салып олимпиада алауы қайтадан Бейжіңге оралды. Я, Қытай астанасы жазғы және қысқы ойындарды қабылдаған әлемдегі алғашқы қала атанбақ. Жергілікті билік бұл шараға тыңғылықты дайындалып жатыр. Қазірдің өзінде спорттық кешендер толықтай қолданысқа берілді. Санитарлық талаптар күшейтілді. Қаланың экологиясы жақсартылды. Тіпті олимпиадалық инфрақұрылымдар тек жасыл энергиямен қамтамасыз етіледі деп уәде берді. Міне, көршіл осы және өзге де ерекшеліктерімен адамзат тарихында болмаған спорттық мереке ұйымдастырмақ. Ал біздің елде олимпиадаға әзірлік жайында ресми қыркүйектің соңында ғана айтылды. Ұлттық олимпиадалық комитет отырысында дайындықтың барысы сөз болып, оған 2 миллиард 900 миллион теңге бөлінгені белгілі болды. Бұл өткен олимпиадамен салыстырғанда әлдеқайда көп. Біздің істеліп жатқан жұмыстарды айтатын болсақ, біріншіден олимпиада ойындарына қатысу тәжірибесі бойынша арнайы штаб құрылды. Бұл олимпиада ойындарының дайындық мәселелерін жедел шешуін күнделікті қарайды. Екіншіден олимпиада ойындарына жолдамалат деген жетекші 70-ден астам спортшы белгіленді. Олимпиадада үздік ондықтың ішінде кірет деген 9 спортшы белгіленіп, олармен келісімшарт жасалды. Ұлттық құрама бұл жолғы олимпиадаға 95 жолдама алуды жоспарлап отыр. Қазірдің өзінде қоржында 38 бар. Өкінішке қарай әйелдер хоккейінен лицензия бұйырмады. Қазақстандық қыздар Италиядағы іріктеу сынына қатысып, мүмкіндікті жіберіп алды. Алғашқы күні Тайпей құрамасын ұтқан, артынша Испания және Италия командаларына есе жіберді. Ал шорт-трек шеберлері дәл қазір жолдамаға таласып жатыр. Бейжің қаласында әлем кубогының алғашқы кезеңі өтті. Алда тағы 3 кезең бар. Мәдіғали Қарсыбеков баптайтын қыз-жігіттер бас аяғы 10 жолдама алуды жоспарлап отыр. 3-ші олимпиадам. Ол ойында маған қолдан келгенше бәрін тұрсам, ең алғашқы мақсат сол орын алу. Жауапкершілік болады, соны сезінесің, әрбір спортшылар, команда, тек қана мен емес, қасымдағы спортшылар және де тренерлер бәрі сезінеді. Мен ойымша осы әрбір олимпиадада әрбір спортшы өзінің 100%-ын тырысады. Ал конки жарысының шеберлері елордада өзара мықтыны анықтады. Қазақстан кубогы нәтижесінде ұлттық құрама жасақталып, лицензиялық жарыстарға қатысады. Бас бапкер Дмитрий Бабенко спортшылардың бабы жақсы дейді. Ішкі біріншілікте жас жігіттер топ жарып, күтпеген нәтижелер тіркелді. Енді соны халықаралық деңгейде дәлелдеу керек. Басқа бағыттар бойынша да жерлестеріміз іріктеу сындарына дайындалып жатыр. Олимпиадаға аттанатындардың нақты тізімі 90-да белгілі болады. Аслан Қаженов, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Енді шетел баспасөзіне шолу, алыстамаңыздар. Арктикадағы Еуропаның мүддесі туралы West Point заманауи соғыс институтының ғылыми қызметкері Элизабет Бюкенен National Interest-ке арнаған мақаласында жазыпты. Еуропалық одақ Арктикадан дәмелі екенін айқындайтын арнайы коммюнике шығарды. Онсыз да Еуродаққа мүше елдер Финляндия мен Швеция аумағының үлкен бөлігі арктикалық шеңберден жоғары орналасқандықтан арктикалық мемлекеттер саналатын. Аймақты басқарудың орталық форумы болып табылатын арктикалық кеңестің
үш елі де Еуродақтың мүшелері. Еуропаның Арктикамен сауда байланысы балық шаруашылығына, маңызды биологиялық және минералды ресурстарды сақтауға, және энергетикалық жобаларға қатысты. Сонымен қатар солтүстік Атлантикамен қиыр солтүстік кәрі құрлық үшін теңіз сауда жолы ретінде стратегиялық маңызға ие. Еуропалық одақ бұл аймақтың еркін және ашық болғанын қалайды. Коммюнике бұл Арктика аумағында ұдайы болу үшін құрылған жоспар. Демек, Еуроодақ аймақтағы ықпалын арттыруға мүдделі делінген мақалада. Кездейсоқ па, әлде әдейі жасалған іс пе белгісіз. Бірақ құжатта Арктикаға қатысты сипаттамада, анықтамада келтірілмейді. Осылайша Еуроодақ аймақтағы өзінің стратегиялық үлесін жоғарылатуы мүмкін, дейді Бюкенен. Голландиялық тергеушілер Тесланың мәліметтер базасын бұзды, деп хабарлайды Ведж. Бұл автопилот режимінде болған автокөлік апаттарын егжей-тегжейлі тергеу үшін жасалған. Электромобильдегі компьютер әлде ғайда көп ақпаратты сақтайды екен. Ол көліктің жылдамдығы, дроссельдің орны, рульдік бұрыш пен тежегішті пайдалану барысын түгелдей жазып отырады. Бұл деректердің кейбірі тіпті бір жылға дейін сақталуы мүмкін, деп жазады басылым. Бұл сот медицина сынлық сарапшылар мен жол көлік оқиғасының талдаушылары үшін маңызды ақпарат. Ол қайғылы оқиғадан кейінгі қылмыстық істі тергеуді әлде ғайда жеңілдетеді. Нидерланды тергеушілері Тесла болашақта құқық сақшыларымен белсенді жұмыс жасайды, деп үміттенеді. Негізі Тесла өз деректерін бәсекелестерінен қорғау үшін шифрлайды. Адамға шошқа бүйрегін трансплантациялау бойынша жүргізілген операцияның сәтті болғаны туралы Фигаро жазады. Америкалық ғалымдар жануардың генетикалық түрлендірілген бүйрегін адамға трансплантациялады. Операция Нью-Йоркте 25 қыркүйекте жүзеге асырылды. Генетикалық модификациядан өткендіктен шошқаның бүйрегін адам ағзасы жатсынбапты. Орган миы өлген науқасқа отбасы мүшелерінің рұқсатымен трансплантацияланған. Адам ағзасына орнатылған бүйрек өз қызметін сәтті орындай бастады. Бұл бүйрек алмастыруына мұқтаж науқастардың өмірін сақтап қалуға жол ашуы мүмкін. Ксенотрансплантация, яғни жануарлардан адамға орган трансплантациясы бұрыннан белгілі әдіс. 1984 жылы кішкентай бабуиннің жүрегі нәрестеге трансплантацияланған болатын. Алайда шақалақ қыз жануардың жүрегімен бар болғаны 20 күн өмір сүрді, деп қортындылайды Фигаро. Иіссезуді қалпына келтіруге мүмкіндік беретін жаңа өнертабыс COVID-19-дың салдарынан немесе ми жарақатынан болмаса, хирургиялық операция кезіндегі қателіктен болсын, иіссезу қабілетінен айырылғандардың бұл рецепторының қызметін түзететін мүмкіндік жуырда пайда болады, деп сенеді ғалымдар. Daily Mail-дің жазуынша, Вирджиния достастық университетінің мамандары қазір есту қабілетін жақсарту үшін қолданылатын имплант негізіндегі революциялық құрылғыны жасап жатыр екен. Иіс сезу бұлтығындағы нервтер зақымдалғанда пайда болады. Яғни жүйке иіс туралы ақпаратты миға жібермейді. Иіс сезу жүйесіндегі ақаулықтарға байланысты дәм мен иіс сезу қабілетінен айрылған науқастар мамандарға көп жүгінеді, деп жазады газет. Нейрофизиолог профессор Ричард Кастанцо бастаған ғылыми қызметкерлер бұл мәселенің шешімін іздеуде. Қазір мамандар иіс сезу функциясын қалпына келтіретін құрылғының прототипін жасап жатыр. Профессор Кастанцо иіс сезу жүйкесі зақымданғанда не болатынын түсіндірді. Нервтер миға ақпарат тасымалдайды, ал олар зақымданған кезде тіндерді қорғау үшін ми тыртықтардың пайда болуын туғызу арқылы өзін қорғауға тырысады. Ал кейін бұл тыртықтар нервтердің миға жетуіне кедергі келтіреді екен. Ғалымдар әзірге жүйкені қалпына келтірудің амалдарын білмейді. Алайда мидың аймақтарын картаға түсіре алса, иіс қабылдауды мүмкіндігінше қалпына келтіре алады. Шіреген өлексе мен бейберекет тасталған қоқыстың сасығысы қолқаны қабады. Есік пен терезені ашудан қалдық, дейді Түркістандағы Бірлік шағын ауданының тұрғындары. Олар арнамыздың тілшілеріне шағым айтты. Жеке тұрғын үйдің іргесіндегі аршаптырым алқап заңсыз қоқыс алаңына айналған. Мәселе қалай шешіледі? Тілшіміз айтады. Бұл жердің заңсыз қоқыс алаңына айналғанына 20 жылға жуықтапты. Аумағы атшаптырым жерді алып жатыр. Тұрғындар жағымсыз иістің салдарынан көшеге шығу былай тұрсын, үйдің ауласына шыға алмай қалдық, дейді. Ана жерге не табличка қойған, штраф деп
Ол табличке қараватқан жоқ, әкеп мал тастайды, мына жаздың күні вообще мына жерде отыруым қиын да вообще. Әр бұзау ма, ит бар ма, басқа бар ма, бәрін әкеп тастап отыр осы жерге. Ұстап алдық, ұстап алып, участковой келеді, штрафын салады, кетеді, болды. Тоқтау қойыватқан жоқ бұл неге мәселеге вообще. Тұрғындардың айтуынша, бастапқыда мұнда құрылыс материалдарының қалдығы тасталған. Кейін қаланың әр аймағынан қоқыс тастаушылар көбейген. Қазір жануарлардың өлексесінен бастап, күл қоқыстың барлығы осында жиналады. Ал тұрғындар шағымданбаған жеріміз жоқ дейді. Жақын маңда балалар ойнайтын алаң болмағандықтан қоқыстың арасында ойнауға мәжбүр екенін айтады. Мына жақтан адам өте алмайды. Мына үйде тұрам мен, мына үйде. Адам шыдай алмайды, сасып кете береді. Не көрінсе соның бәрін әкеп тастап отыр қазір. Мына жерді сәжеттер ақша жинаймыз, тазалатамыз. Әкімет қайтамыз болды дейді. Келеді бір күнде, әйтеуір бір 5-6 адам келеді, тазалағандай болады. Тексеріп тастаймыз дейді, іс пайдасы бір күн істейді болды. Я пайдасы жоқ. Міне, анамды сүрдірдіктер, әлі ештеңе сүрдірген жоқ. Қала әкімдігі де бұл мәселемен жақсы таныс болып шықты. Жауапты мамандардың айтуынша, рұқсат етілмеген қоқыс алаңын бірнеше мәрте тазалап, заң бұзушыларға айыппұл да салынған екен. Алайда нәтиже жоқ дейді. Ол бойынша бірнеше рет біз тазалау жұмыстарын жүргіземіз. Бетіне топырақ сеуіп жапқанбыз. Жыл басынан бері 10 шақты адамға айыппұл салынған. Осындай жағдай туындай бергеннен кейін жолдарды, сойқа баратын жолдарды трактор апарып қазып тастаймыз. Машина өте алмайтындай қылып, транспорт келетін жолдардың барлығына сонда бетон қоршаулар орнатамыз. Тазалау жұмыстарын атқарамыз. Ғарыштан түсірілген суреттер Түркістан облысында 200-ден астам заңсыз қоқыс алаңы бар екенін көрсетіп отыр. Ал облыстық экология департаменті күл қоқысты рұқсат етілмеген жерге төккендер 500 000 теңгеге дейін айыппұл төлейтінін айтады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Ауыл ел бесігі бағдарламасы Шалғай елді мекендердегі еңсе тіктеуіне елеулі үлес қосып жатыр. Аталған жоба аясында Қызылорда облысы Қазалы ауданының біраз ауылында жаңа нысандар бой көтерді. Мемлекеттік бағдарламамен мектеп, балабақша, кітапхана, амбулатория мен клуб салынды. Ал Жалаңтөс Батыр ауылы үлгілі мекен атанды. Мемлекет басшысының жолдауынан ауыл ел бесігі бағдарламасының жалғасатынын естіген ауылдағы ағайын жадырап сала берді. Әлеуметтік нысандарының бәрі жаңаланған Жалаңтөс Батыр елді мекенінде жұмыссыз адам жоқ. Ауылда кәсіпкер көп. Өйткені жергілікті әлеуметтік қолдау орталығында тұрғындарды бизнеске баулып, өз ісін ашуға көмек көрсетіледі. 100 көпбалалы отбасының мүшелерін, яғни анасын, әкесін немесе үйіндегі 18 жасқа толған балаларды және басқа да үйіндегі жұмыссыз адамдарды жұмысқа баулу мақсатында жеке кәсіпкермен келісімшартпен түрлі мастер-класстан, обучениеден өту арқылы қолына сертификат табыстап, шын ниетті жандарды осы тігін саласы бойынша, кондитерскіге байланысты, сұлулық салоны, білім беру саласы, тағы да басқа түрлі шаралар бойынша сертификаттарын табыстап, сол кәсіпорында жұмыспен қамту өте жоғары деңгейде жүргізіліп жатыр қазіргі таңда 2019 жылдан бастап. Құрамына 4-5 шағын елді мекен кіретін ауылдық округтың 1500-ға жуық тұрғыны негізінен егінмен айналысады. 40 жыл күрішші болған Ажаркүл Алдажарова шаруашылықтың есебінен жыл сайын емделеді. Шаруа қожалығы еңбек ардагерінің отын түсіріп көмірмен қамтылуында назарда ұстайды. Елде болса ерінеге тиеді ғой, күріші мысалы, жемі, сол күріштің айналасына шыққан шөбі мына халыққа өте тиімді жақсы болып тұр. Ол шаруашылықтың ауылға көп пайдасы деп тұр. Мына көрші сапқоздар басығырамыз бар, құмшек қаламыз бар. Барлық осы шаруашылықтың арқасында малдарының ақындесі бәрі осы жемші осы ауылдың мойында десе болады. Ауыл аймақта жиналған салықтың жергілікті жердің кем-кетігін жөндеуге жұмсау жөніндегі президент пәрменінде елдімеген еңсесін көтеріп тастады. Мұндағылар енді көгілдір отынды күтіп отыр. Газ келсе, кәсіпкерліктің де көкжиегі кеңейе түсері анық. Жалаңтөс Батыр ауылы және Басықара ауылдық округтеріне осы газ құбырын тарту жұмыстарына жобалық сметалық құжаттар әзірленіп, бұл да республикалық бюджеттерге ұсынады деген жоспарларымыз да бар. Енді елді мекеннің әрине тіршіліктің көзі ол енді су. Тәуелсіздік жылдарындағы үлкен жетістіктің бірі ауданымыздағы Жанқожа Батыр ауылы және Майдакөл елді мекендері осы орталықтандырылған су жүйесіне қосылып, қазір халық игілігін көруде. Аудан бойынша үлгілі ауыл атанған елді мекен тұрғындары алдағы жылдары облыс бойынша үздік атануды жоспарланып отыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Кіл мықтылар Сербияда жиналды. Белград қаласында бокстан әлемдік дода өтіп жатыр. Оған 600-ден аса спортшы қатысуда. Ондағы жерлестеріміздің нәтижесі және өзге де спорт жаңалықтары алдағы топтамада. Теміржанов пен Жүсіпов екінші айналымда. Белград қаласында бокстан әлем чемпионаты басталды. Және жарыстың алғашқы күні біз үшін сәтті болды.
Ең бірінші шаршаланға 57 елдегі Серік Темір жанып шықты. Ол қазіргі Азия чемпионы, монголиялық Энг Амар Харуимен жұдырықтасып, төрешілер шешімімен жеңіске жетті. Енді Серік тағы бір Азия чемпионы, жастар арасындағы құрлықтық додада топ жарған жапон боксшысымен жолығады. Атекетек 23 жастағы жерлесіміз бірер ай бұрын Токио олимпиадасына қатысып, іріктеу сыннан аса алмады. Ал ұлттық құраманың капитаны Абылайхан Жүсіпов Тайпей спортшысын жеңді. 67 келіге дейінгілер арасындағы айқаста қазақстандық боксшының басымдығы айқын болды. Төрешілер бір ауыздан Абылайханды жеңімпаз деп таныды. Енді ол венесуэлалық Кристиан Паласиомен кездеседі. Бұдан бөлек тағы 11 боксшымыз бар. Бүгін жарыс алаңына Сәкен Бибосынов пен Нұрқанат Райыш шығады. Сербиядағы дода 6 қарашаға дейін жалғасады. Біздің боксшыларымыздың дайындығы жақсы. Бәрі жанын салып жұдырықтасамыз деп жұлқынып тұр. Жігіттерге айтып жатырмыз. Белградқа барған соң команда бойынша бірінші орын алайық. Бәріміз соған тырысайық. Сондай мақсат қояйық. Әрқайсын жеңімпаз болуға лайықсыңдар. Жеңімпаз болғаннан бөлек ең үздік бокс атағында алуымыз керек. Бәрі өз қолдарыңызда деп жігерлендіріп жүрмін. Жеңіске құлшынысымыз жоғары. Бар күш-қуатымызды саламыз. Жас палуандар Елордаға жиналды. Бұнда еркін күрестен Жақсылық Үшкенбіров атындағы республикалық турнир өтті. Оны олимпиада чемпионы есімі берілген жекпе-жек сарайы қабылдады. Турнирге еліміздің түкпір-түкпірінен 600-ге жуық қатысушы жиналды. Бұл балалар мен жасөспірімдер арасындағы аса ауқымды жарыстардың бірі. 6 мен 13 жас аралығындағы өрендер 25 салмақта өзара мықтыны анықтады. Нәтижесінде Ақмола облысының спортшылары алдына жан салмады. Бас аяғы 8-6 жеңіп алды. Жалпы командалық есептегі екінші орын Алматы облысына бұйырса, жамбылдықтар үздік үштікті түйіндеді. Атекетек бұл бәсеке алғаш ұйымдастырылды. Енді алдағы уақытта оны дәстүрлі өткізу жоспарланып отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің жолдауында айтқан жасөспірімдермен және бұқаралық спортқа өте мән беруіміз керек деп. Әрине, бұл балалар жасөспірімдер былай қызығушылық танытып атқан, ол ел арасында жас балаларды осы спорт түріне тартады. Және осы спорт түріне қызығушылық танытқан кезде адам саны көбейеді. Судьяларға да қарап отырмын, өте қиын бұл жыл бұнда кіші балаларды жаңағы төрешілік жасаған, өйткені оларды аунап жеңіске деген құлшыныстары өте жоғары ғой кішкентай балалар. Ұтылғандар жылап жатыр мысалы. Сондықтан енді қазір не бәсекелес жоғары деп есептеймін. Ал Жәмила Бақбергенова олимпиадалық салмаққа ауысады. Жуырда ғана әлем чемпионатының жүлдегері атанған қазақ қызы Елордаға келіп, Хабар 24 арнасына сұхбат берді. Талдықорғандық спортшы алдағы уақытта 72 емес, 68 келіде күреспек. Өткені кейінгісі олимпиада бағдарламасында бар. Айта кетейік, еліміз тарихында бұған дейін 3 бұрымды палуан әлем чемпионатының финалына шықты. Елена Шалыгина 2 рет Жұлдыз Ешімова мен Гүзел Манюрова 1 рет белдескен. Үшеуі де шешуші кезеңде жеңіліс тауып, күміс жүлде еншіледі. Жәмиланың олардан ерекшелігі Қазақстанда туып өсті. Сондықтан финалда белдескен алғашқы жергілікті палуан атанды. Отандасымыз алтын жүлде үшін таласта тәжірибелі жапон қызына есе жіберді. Олимпийский салмаққа ауысам, алдыда өткен азиатский егі келеді және 3 жылдан кейін олимпиада. Жеке бапкермен келісіп, бір олимпийский салмаққа ауысамыз. Егер мен олимпийский салмаққа ауысам, 68-ге маған жылдамдықты жақсарту керек деп ойлаймын. Жылдамдықты және бір-екі техника жөндеу керек. Қазақ әдебиеті тағы бір қара нарынан айырылды. Көрнекті әдебиеттанушы, ғалым, сыншы, академик Серік Қирабаев 95 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Серік Смайлұлы 1927 жылы 23 наурызда Қарағанды облысы Жаңарқа ауданы Атасу ауылында туған. Ол әр жылдары түрлі газет журналдарда басшылық қызмет атқарды. Оның 800-ден астам әдеби ғылыми мақалалары мен еңбектері жарық көрді. Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының академигі, Қазақстанның мемлекеттік сыйлығының иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері құрметті атағының иегері, екінші дәрежедегі Барыс орденімен марапатталған. Хабар 24 телеарнасының ұжымы марқұмның отбасы мен туған туысқандарына қайғырып көңіл айтады.
Елімізде тағы 1353 адам COVID-19-ға шалдықты. Тәулік ішіндегі ең жоғары көрсеткіш Алматы қаласында тіркелді. Мұнда 239 тұрғыннан жұқпалы дерт белгілері байқалған. Сондай-ақ Павлодарда 213, Қарағанды облысында 139, солтүстік Қазақстанда 135 жағдай мәлім болды. Пандемия басталғалы бері ауырғандардың жалпы саны 931 мыңнан асып жығылады. Елде қызыл аймақ санатындағы өңірлер азайды. Бірнеше ай бойы қауіптің жоғары деңгейінде тұрған Нұр-Сұлтан қаласы сары аймаққа ойысты. Қазір қызыл аймақ тізімінде Қостанай, Павлодар, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары ғана қалып отыр. Ал сары аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы қаласы, Қарағанды, Қызылорда, Шығыс Қазақстан тұр. Өзге өңірлерде эпидахуал тұрақты.